Сәлем, достар! Сіздермен бірге болған Бақболат. Және де бүгін біз 100 зомби және де 10 голем дейтін нәрсені жалғастыратын боламыз, достар. Енді бүгін біз 100 зомби емес, өздеріңіз көріп тұрғандай, 100 скелетпен шайқасатын болады големдер. Және де осы жолы кім жеңетінін көретін боламыз, достар. Егер осы жолы скелеттер жеңеді деп ойлаймын енді, достар. Қазір осы көрейік, достар. Алдыңғы бөлімде скелет, ей, алдыңғы бөлімде зомби жеңді деп ойлаймын. Ай, достар, ұмытып қалдым мен кім жеңгенін, ол айып етпеңіздер. Ал қазір біз 10 голем істейтін боламыз. Және де 10 голем істеп болған соң, біз осы жерде 100 скелет қоятын боламыз зомби деп. Қарсы қателесе беремін, достар. Көп күн видео түспеді, иә. Айтарым, 3 күн видео түспеді, иә, оған айып етпеңіздер. Так. Бес, алты голем соқтым, достар. Қазір жеті голем, сосын тағы да 10 голем істесек, достар, 10 голем істесек, қазір 100 скелет қоямыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. 10. 10 голем екен, достар. Қазір енді көреміз енді. Осы 10 големге істемей тұрайық. Бірінші скелеттерді қойып алайық. Сол кезде, достар, қазір скелеттер жеңеді деп ойлаймын енді. Скелеттер жеңеді деп ойлаймын. Скелеттер жеңеді деп ойлаймын. Сіздер лайктарыңызды басып аямаңыздар. Менде лайк аз, достар. Лайк көп бассаңыздар, риза болып қалар едім. 10 ғана подписчик, достар, көбейтіңіздер. Достар, қазір мына скелеттерді көп 100-ге жетті деп ойлаймын. 100-ге жетті деп ойлаймын енді, достар. Қазір 100 скелет бүйтіп қояйық. Тағы да бір айтарым, осындай бір дәу бедрокпен істедім бір жерден, ол шығып кетпеу үшін, достар. Және үстін жаптым. Не үшін десеңіздер, себебі уже өйткені скелеттер күйеді. Сондықтан істедім, достар. Міне, қазір шайқас басталып жатыр мына жерде. Кім жеңеді екен? Алыстан көреміз, достар, ол үстінде. Былай. Сіздер лайктарыңызды аямаңыздар, қазір үстіне бүйтіп көрейік. Камера сияқты. Что-то големді жеңіп жатыр, достар. Менікі 100 скелетке жетпеген сияқты, что-то тез атылып қалды. Да, 100 скелет көбейтіп жіберейік былай. 100, 100-ден былай көбейтейік. Көп скелет қоямыз, достар. Еңбегі аздап қатып жатыр, достар, соны айып етпеңіздер. Қазір бүйтіп үстінен көреміз осылай. Тағы да големдер жеңді, достар. Осымен видеоны аяқтаймыз да или тағы жалғастырайық па? Достар, кішкене жалғастырып тұрайық енді. Скелеттерді қойып дегендей. Сосын сіздерге тағы бір құпия айтарым. Крипер мен голем бір біріне жақындамайды, иә, достар. Сол менің айтатын құпиям. Қазір біз осы кімді жеңетінін көрейік тағы. Достар, осылай големдер мықты сияқты. Мен қателесіппін, скелеттер мықты деп едім. Бірақ големдер жеңді, достар. Қазір бүйтіп қойып қояйық. Осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Қазір бүйтіп скелеттерді алып алайық. Сүйектерді. Достар, мына скелеттерді алып алайық қазір. Осы скелетті алып алайық. Достар, менікі аздап қатып жатыр. Қазір мына сүйектерді алып алайық, сосын қанша сүйек жинағанын көреміз қазір. Мен скелеттер жеңеді деп ойлап едім. Алдыңғы бөлімде де зомбилар жеңді. Жеңбеді деген. Қателесе берем. 3 күн видео шықпады. 3 күннен асып кеткен шығар тіпті. Достар, қазір ол скелеттерді алайық. Сол кезде көремін қазір неше скелет жинаған. 51. Өте көп скелет жинапты, достар. Енді осымен видеоны аяқтаймын деп ойлаймыз. Қазір бүйтіп салып қояйық. Осымен видеоны аяқтаймыз, достар. Егер сізге ұнаса, лайктарыңызды басып және подписаться кнопкаларыңды басып кетіңіздер. А мен енді осымен видеомды аяқтаймын. Сау болыңыз, сау болыңыздар.